Ей, балау, басым ауырып барады, арақты әкелдің бе? Иә, папа, әкелдім. Папа, мен далаға ойнап қайтайыншы, иә? Бар. Сендер білесіңдер ма, біздің папа деген прокурор, оның пистолеті бар, ол бәрі соттайды. Мен папам деген мықты тамада, ақшасы көп, сен папаң, сен папаның ақшасы көп. Зато біздің папа қатты ересек. Жоқ, алдама, сен папаң деген алқаш, сен папаң біздің үйде бір жарты араққа сатып берген. Кедейсің сендер. Жоқ, ей, біз дейтін бұрын бай болғанбыз. Біздің папа ертең картаны да, арақты да қояды. Сосын біз қайтып күшті отбасы Жоқ, боламыз. сен папаң алқаш, кодка жоқ сенде әлі. Жоқ, ей, біздің папа ертең арақты қояды. Біздің папа алқаш емес, мені өйтіп мазақ қылдыңдар. Сен папа алқаш. Ей, қуарақ, сен менің түбіме жететін болдың. Балам, бүгіннен бастап әкең арақты қойды, қарғысасың арақты. Папа, болды, арақ енді ішпей ақ қойшы. Бір кем дүние.